Әрбір әдемнің яшауында өз йолы, өз бақтысы, язуы бар. Эмуза тұп тұра. Міне икон халық ауыл мектебінің айтылу оқытушыларының бірісі Лариса Якубовна Джимакуловаға да оқытушы болмаға деп маңлайына язылған еді. Эм ол сол ұзақ, 40 елден артық заманға созылған йолды сайлағанына бірде өкінгені йоқ. Дүния езінде бек көп кеспілер. Мен кішкейімнен алып, өзімді оқытушының ісін, кеспісін сайламаға мұрат ететәнім. Сол мұратыма еттім. Менің білімім, білгеніммен мына дүнияда адамға ярдам етпеге, адамға білім бермеге, адамды яшауда кепілемеге ол ең де мәнелі зат деп санаймын мен. Ең де мәнелі ісілердің бірісі деп санаймын. Соға көре балалар яшауға енеділер. Оларды яшауда алып бармаға керек. Ақыл аталары, ақылы авалары, аталары, әйелері, атайлары и еңде манелі әдемлердің бірісі балаларды йолда қолынан сылап білмегенін білдіріп, оның сұрауларына яуап беріп, балаға ярдам етіп, оны йолға шығармаға керек әдемлердің бірісі деп мен оқытушыды санаймын. Соны үшін бұр мен оқытушыдың кеспісін бекте сүйіп, бекте ізілеп, ем со істі еткен заманда да со құлықты мінін атақым ел 40 елден артық мен құлық өтіп келеатырман. Сөйліді мен санаймын. Ол ең де мәнелі, ең де керек балаларға кереклі, яс өсіп келеатырған балаларға кереклі кеспі деп санаймын. Лариса Якубовна саулай яшауын кішке ауылдасыларына оқу білім беріп, оларға орыс грамматикасын сырын ашып, әлемет бай ярасықлы орыс әдебиетінің дүниесімен таныстырып келеді. Лариса Якубовна. Лариса Якубовна деген аты естіп отырған адам. Бұл игі терен білімлі, ярасық, іш дүниесі бай болған. Игі қысқа аяқтылардың бірісі болған адамның аты неге айтылды деп әр кісі өз ойына көмбе беріп, оның ярасық бойын, шарқын, оның ұсталығын, оның адамлығын, бары игі қылықларын, келбетін өзінің көзінің алдына әкеледі деп ойланамын. Ноғай халқында оқытушының икон басы бар деп санаймыз. Бүгінгі күнде ауыл мектебінде құлық өте таған оқытушылардың көбісі Лариса Якубовна Джимакуловамен көптен танысылар. Оның сұлыбына таянып, онадан кеңес сорап, оқытушылар өзлерінің іс йолдастары ақында көп елі сөздер айтадылар. Бір директорда біздің школда Лариса Якубовна тақын құлық өте жоқ. 5 ел, 6 ел, озып кетсе 10 ел, Якубовна 20-дан артық ел құлық өткен біздің школымызды басшылаған. И бізді де өзінің көрімімен, өзінің білімімен аңламаған ерлерімізді аңлатып, тура елға салып, коллективтің басын қосып, кішкелерге ярдам етіп, үйкөнлерге қайдан білейім, тура елман кішкелерді әкетіңіз дендей болып, бізге көрім болыңыз дендей болып, сөйтіп тұратан еді. Өзінің орнында ақыллы, қайдан білейім, оқымыслы, бас қосып білет аған, жол көрсетіп білет аған, бек білімлі деп санаймын Лариса Якубовна дығайым. Көтірі әр заманда да, біздің неміз, мектебіміз әр заманда да алдыда да барған, бір күнде арттаға жоқ, 23 школ еді Адыхабльский районда, 23 школдың ішінде біз бірінші орынды, екінші орынды сылап тұратан ек, біреуге де берге жоқ, біз бірінші, екінші орынды. Лариса Якубовна икон емярасықлы, екі таудың арасында кең төселген бұрынғын икон халқ ауылында туып өскен. Қайсы ноғайдай болып өзінің ауылын, ауылдасыларын, тұқым аруын, сылы хатын айлақ табек сүйеді. Ол сүйуі оның сөйлеген сөзінде де көрінеді.
ерламаға сүйгенін, яратушылыққа ауасылығын осыл тамырында көреді. Ерламаға сүйетенім менім атам, менім түетем, заслуженная артистка Россия, Сет Кумратовады, білмен адам жоқ. Мен соның янында да көп, кішкі заманымда көп ергенмен. Ол гастролировать етсе, Дагестанда яшаған ол, Махачкалада яшаған. Мында келіп өзін ансамблімен, ансамбль народного танца, лезгинкада ойнайтан еді менім тетям. Ерлайтан еді сонда филармонияда. Мен білістен сол атамда ерлайтан еді. Сөйледі тоқтам салында менім атам мақында көп айтадылар. Ойнамаға сүйгін, ерламаға сүйгін адам болған менім атам. Айым, муслимат, ол да ерламаға сүйетен болған. Өзі ер шығарып, со ерларды ерлап, Асият Кумратовадан сорасалар, қайдан, қайтып ерлап басағасын, кімнен кегенді солсаға деп сорасалар, Асият айтады. Мен манам ерламаға сүйетен еді, ер шығарып ерлайтан еді. Белкі сонадан бор менде де деп, менде сүйті санаймын. Мен қоңыратты құмның қызыман, а қоңыратлар олар ем ойнамаға сүйеді, ем ерламаға сүйеді, емде мақтанмайман. Біраз егіт тұқым деп сарайман, соларға сауаман деп, ерлап деп әлемен, ойнап деп әлемен, құлық өтіп деп әлемен деп, сөйтіп сүйініп яшайман дүниеда. Өзінің ұзақ оқытушылық әрекеті бойынша Лариса Якубовна Джамакулова көп сыйлы атларға, барғыларға тиісілі болған. Ол халық білімлендіруінің отличнигі, Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы, Россия Федерациясының білімлендіруінің сыйлы құлықшысы. Бірінші керем Лариса Якубовнаның қолына құлық етпек ерін 94-ші жылда, 1994-ші жылда Адыл халқы орта мектебінен мында воспитатель группы «Продленного дня» болып қошып келдім. Лариса Якубовна мені бек еллі расты, елғысты. Пяты классқа, бесінші классқа мені воспитатель етіп әкетіп салды, таныстырды класты. Ені со елден бері мен со қысқаяқылыға қарап, сұқланып тұраман оның терен білімлігіне, оның құлық сүйеріне, балаларды сүйетанына. Ибек көп мысалылар маға Якубовна өзінің яшауында берген. Біріншілей ол құлығын сүйеді. Предметін бек терен біледі, халқын сүйеді. Ар заманда да айтады, менім ноғай халқым, менім туған ауылым, менім ауылымнан ару еқтіп, онаға икон халықтан ару, икон халықтың адемлерінен ару дүнияда біреуді еқ. Янын қанын береді балалар үшін, құлық үшін, и халқын үшін. Мен бұғын бек сүйінемен оның қасында құлық өте таныма, сонымен бірге құлық өтіп, бізге де ярдам әте таныма сүйінемен, икон денсаулық сағынаман Якубовна айтты. Көп еллар тілеймен Алладан бізді тасламай, бізден бірге көп еллар бізде қасымызда құлық өткенде еді. Неғадыр барғылары? Сыйлы атлары болса да, Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы Лариса Якубовна өзінің бас етімісі етіп, орнын тапқан оқушыларын санайды. Мен жүзлеп мыңлап оқытқан бормын балаларды. Әрбір баладың оқытушының жүрегінде өзінің орны бар деп санаймын мен. Оқытқан балаларымды көтерісінде мен бүгін айта алмаспын. Аманда школдың яшауында белгілі орынды сылап, ауыл арасында өзінің күшімен, өзінің қуатымен, өзінің білімімен басқаланып, ауылды айттырып, халықты айтырған балаларымыз бек көп деп санаймын мен. Оқытушыға ең мәнелі зат мен білістен балады сүймеу керек. Сенің қолыңа келген бала, ол бала. Біреуі мынадай яшауман яшайды. Ана біреуі басқа түрлі яшауман яшайды. Біреуіні оқу бегетіп беріледі. Біреуі оқуда біраз, қайтып айтайым, кеш аңлай бор, кеш адымлап бара бор оқуда. Оқытушының ең кереклі заты деп санаймын. Әрбір балады да сүйіп біліп,
әрбір балаға да сенің қолыңнан келген затты бермеге, соны қайтып та болсын яшауда кеплемеге. Бермеге бөлек затыңды бермеге. Әру сөзіңді айтпаға, тәтілі сөзіңді айтпаға, соның жүрегін жылытпаға. Оқытушының есабы да, яшауы да соға бақсыланма керек деп білемін. Балалардың қарасларын, ақыл аңламуқларын кеплеу ене сонда насып. Шықтай таза сәбилермен айқасу, олардың ойлары, манышқы дүниялары мантанысу, оларға білім беру, ойларын кеңейту ене сонда насып деп санайды сыйлы оқытушы. Бүгін біз икон әріптің оқытушы Лариса Якубовна Джамакуловаға берік денсаулықты сағынып, оның алал ісі үшін икон мүсіреуді білдіреміз.